Самарқандтағы кесенелерге өте ұқсайды. Мына жеріндегі мармарлардың барлығы керемет етіп салған екен. Жайлап түсіп жатыр мармарлар. Енді уақыт өзінікін алады, сондықтан бұл бұзылады, әрине. Бірақ дегенмен қараңыздаршы, қаншалықты гүлдер барлығы дұрысынан қашалып, дұрысынан жасалған. Оған қаншама уақыт кетті, иә. Мына жерлер кері жапсырғысы келеді, әрине, қазіргі технология ондайға мүмкіндік бермейді. Міне, тас ортасында тұр, мына түсіп қалған. Мынаның кейбір жерлері томпайып тұр, байқайсыздар ма? Басыңа түсіп кететін сияқты болып тұр, міне. Ал екінші жағы барлығы дұрысынан тұр. Бір күні болмаса бір күні мынау құлап, біреудің басына түсетін сияқты. Қорқынышты, әрине.